Biz bugün özündük bet beynesi var, özündük erikşeliklerimen, özündük ustanımı var, tabıstı memleketpiz. Bizdin endigi mindetimiz egemendik jıldarı kol jetkizgenin barlığın saxtay otırıp, 21-ci asırda ornıqtı damudu jalgastıru. Elbası Kazakstan 2050 strategiyası, kalıptasqan memleketin jana sayasi bağıt attı joldauında oslay degen bolatın. Damudun jana jolun ayqındap bergen kuşatta, tül, dil, ulttık kımdılıqtar töngregünde kelili oylar aytılıp, köptegen mindetler jüktelde. Әсіресе қалым жұрттың мұң мұқтажын айтып, елдің жағдайына бей-жай қарай алмайтын зиялы қауым өкілдерінің заманға сай және болашаққа құлшынысты болулары керек екендігі тілге тиек етілді. Бұл шығармашылық адамдарына даңғыл жол ашып қана қоймай, шабыттың шырқау биігіне шығуына мүмкіндік беріп отыр деп есептейді ақын Дәулетбек Байтұрсынұлы. Сүйрейтін, алға тартатын сондай негізгі күш, ол күш ақыл күші. Ол күш идея. İdia, ol kuş tutas memleketin ruhaniyatı alemin alıp şıqatın sonday bir jauhar, gauhar dep esepteuge boladı. Mine prezidentimiz osu meselende kadimgidey zerttep, zerdelip ziyalı jurt ökülünü sergek boludu, ziyalı jurt ökülderini sözge arağanda iske köşüdü. Sünengon çıkarmışlık adamlarının talant gözlerini açıp, elge bulaktın gözünü açkanday, bul joldaudun astarında ülken jañalıktar var deyip esepteyimin. Ruhani damuda kaşanda intelligensiyanın rolü joğarı. Olar Kazakstan 2050 jaña sayasi bağıtı negizinde el bolaşağının mentalde, dünyetandık ülgüsün joğalauda negizgi rolde kolga alat, jäne aluğa tiyis degen et elbasy. Kazır aklı alamanın uaktı. Sondıktan kalamızdağın akır jazuşlar, қоғамда болып жатқан жаңалыққа үн қата отырып, бар күш-жігерін өзінің тың шығармалары арқылы халықтың рухани сұранысын қанағаттандыру жолына жұмсаулары қажет дейді. Қазақстан жазушылар одағы басқармасы төрағасының бірінші орынбасары Ғалым Жайлыбаев. Рухани құндылықтардан кедейленген ұрпақ бұл көп дүниеден орнын ауыстырып алады, көп дүниені жоғалтып алады. Бүгінгі мына қоғамдық формациялар өзгерген кезде, бүгінгі мына нарықтық уақытқа келген кезде дербестігімізді алған кезде, мысалы біз өзіміз қазақ елі, Қазақстан азаматы болып, көк туымызды көкке желбіреткен кезімізде, біздің жастарымыз кәдімгі әлем алдында, мынау әлемнің ақыл ой аламанында өзінің кім екенін көрсету керек. Сонау ежелгі дәуір әдебиетінен бастап, қазіргі таңда жарық көріп жатқан жауһар туындыларды насихаттау арқылы да рухани құндылықтарымызды молайта аламыз. Әсіресе жас ұрпақтың санасына сәуле қойып, ұлттық тәрбиемен нәрлендіретін дүниелерді жарыққа шығаруға мүмкіндік туғызу үлкен маңызға ие. Қар өлеңнен бастап, күлтегін тоны көктерден бастап, кешегі ұлы абайларды, бұқарлардан бастап, енді бүгінгі інжу маржандарымызды, мәселен, осындай дүниелерімізді қолға алатын уақыт жетті деп ойлаймын. Екінші бір ойым бар, мен мысалы балалар әдебиеті деген әдебиет бар. Балалар әдебиетіне бізге үлкен қамқорлық керек, балалар әдебиетіне. Ел болашағы саналы да білімді жастардың қолында. Сондықтан ең басты мәселе өскелең ұрпаққа дұрыс тәрбие беру. Ал оның өзегі ұлттық құндылықтарда жатыр. Соны бойларына сіңіргенде ғана отанға, елге, жерге жанашытын жас азаматтар қалыптасады дейді филология ғылымдарының докторы профессор Әнуар Тарақов. Жігерлі және әрі мына біздің дамыған мемлекеттердің өркениетті елдердің қатарына қосылу үшін әрине ең алдымен біздің жаңағы жастарымыздың болашақ ұрпағымыздың мықты тәрбие алуы және жан-жақты білім алуы. Осы үшін де жолдауда айтылған нұсқауларды жүзеге отырып, ең алдымен біз өзіміздің ұлттық келбетімізді, ұлттық дәстүр салтымызды, тарихымызды, тілімізді нық орнықтырып алуымыз керек. Ру мен тайпаға бөліну ұлттық тұтастықтан айырылудың өте қауіпті түрі екендігін айтқан елбасы, тек бірлесіп, бүкіл халықтың күш-жігерін біріктіріп қана алға баса алатындығымызға тоқталған еді. Бірлік бар жерде тірлік бар демекші, ырыс пен береке ынтымағы жарасқан елде ғана болатыны белгілі. Бұл айтқанда бірлік деді, қолдарыңа ұстайтын ту дейді. Осы бірлік мәселесін ту етіп ұстай алсаңдар және ол туды биік көтерсеңдер, мына жоғарыда айтылған сансыз саланың барлығының қалыпты дамуы сонда ғана өзінің жемісін береді деп нақты атап тұрып көрсетті. Енді бұл жолдау міне осы сонысымен құнды.